Hello everyone, Excel grade 8, page 68 and 69. 8-ші сыныпқа арналған Excel кітабының 68-69 беттерін өтетін боламыз. Exercise 1, бірінші жаттығу. Look at the pictures, суреттерге қара. Now close your eyes and listen to the sounds. Енді көзіңді жұмып, дыбыстарды тыңда. Where are you? Сен қайдасың? What can you see, smell, touch, hear? How do you feel? Нені көріп, иіскеп, ұстап, ести аласың? Өзіңді қалай сезініп тұрсың? Қазір сіздерге аудио беріледі, соны мұқият тыңдаңыздар. Енді сұрақтарға жауап берейік. I'm near a waterfall. I can hear the sound of falling water. I see beautiful nature. It smells of clean water and clean air. I feel calm. Exercise 2. Екінші жаттығу. What do you know about the places in the pictures? Суреттегі орындар туралы не білесің? What else would you like to learn about them? Write 3 questions. Олар туралы тағы не білгің келер еді? 3 сұрақ жаз. Бұнда сіздерге түрген су сарқырамасы мен ысық көл туралы мәліметтер берілген. 3 сұрақты жаза кетейік. Where are located Turgen waterfalls? How many meters is the lake Issyk above sea level? What's the best time to visit these places? Exercise 3. Үшінші жаттығу. Match the words, phrases in bold with the definitions. Қарамен жазылған сөздерді және фразаларды мағынасына сәйкестендір деген. Ideal location, perfect places, blend, mixture, chance, opportunity, nearby, surrounding, situated in a sheltered position, nestled. Next page, page 69. Келесі 69-шы бетке өтеміз. Exercise 4, 4-ші жаттығу. Read the text again and decide whether statements are true or false. Correct the false statements. Мәтінді оқып, сөйлемдерді шындық немесе жалған екендігін белгілеу керек. Және қате сөйлемдерді түзету керек. 1. Turgen waterfalls are in the Tian-Shan Mountains above 70 kilometers east of Almaty. Түрген сарқырамасы Тянь-Шань тауларында, Алматының шығысынан шамамен 70 километр. Бұл рас. Lake Issyk was originally formed in 1963. Ол 1963 жылы түзілді. That's false. Бұл жалған. Lake Issyk was originally formed 8,000 years ago. Ол 8,000 жыл бұрын құрылған. 3. Lake Issyk is 1,760 meters below sea level. Ыстық көл теңіз деңгейінен 1760 метр төменде орналасқан. Негізі төмен емес, керісінше теңіз деңгейінен 1760 метр биіктікте орналасқан болу керек жауабы. Сондықтан да бұл бізде false болады. Lake Issyk is 1,760 meters above sea level. 4. Turgen waterfalls and Lake Issyk are not far from one another. Олар бір-біріне жақын дейді. That's true. Бұл шындық. Exercise 5. 5-ші жаттығу. Use words from the check these words box to complete the sentences. You can use your dictionary. Check these words бағанынан сөздерді алып, көп нүктені толықтыру қажет. 1. From the top of the mountain there was a stunning view of the valley. 2. A huge avalanche stops water from pouring down onto the city. 3. The terrible dam washed away many houses. 4. Everyone helped to restore the old building. 5. There are lots of thick trees in the forest. Exercise 6. 6-ші жаттығу. Phrasal verbs hang сөзімен берілген фразалық етістіктер. Read the box and complete the sentences. 1. Don't hang up the phone. Paul wants to talk to you.
Телефонды қоймаңыз, Пол сізбен сөйлескісі келеді. 2. Many teens like to hang out in cafes. Көптеген жасөспірімдер кафеде қыдырғанды жақсы көреді. 3. If you are late, I can hang around the shops for a while. Егер сен кешіксең, мен сені дүкендерде күте аламын. 4. Hang on a minute. I have something else to tell you. 1 минут күтші, мен саған бірдеңе айтуым керек. Exercise 7. 7-ші жаттығу. Listen to Joy booking a guided tour to Burabay National Park. For questions 1-5, choose the correct answer A, B, or C. Бұнда сіздерге тыңдалым берілген. Joy Бурабай ұлттық паркіне тур алып жатыр. 1 мен 5 аралығындағы сұрақтарға дұрыс жауабын таңдау қажет. Жауаптары. 1. When is Joy going on the tour? Joy турмен қашан барайын деп жатыр. Жауабы C. Saturday болады, сенбі күні. 2. How long will the tour be? Тур қанша уақыт болады? 12 hours, 12 сағат. 3. What will they see first on the tour? Олар турда алдымен не көреді? Жауабы The Mysterious Rock. Жұмбақ тас. 4. When does the coach leave the national park? Олар ұлттық парктен нешеде кетеді? 6 p.m. Сағат кешкі 6-да. How does Joy pay for his trip? Joy өзінің турына қалай төлейін деп жатыр? Cash, қолма-қол. Exercise 8. 8-ші жаттығу. Collect information and create a poster of places of natural beauty in your country. Include name, where it is. Өз мемлекетіңдегі табиғаты әдемі жерлер туралы постер дайында. Оның атауы және қайда орналасқандығы туралы жазу керек. Мысал ретінде осындай әдемі жерлерді қосып, постер дайындасаңыздар болады. Суреттен көріп тұрғандарыңыздай, бұл бізде Алматы қаласында орналасқан Шарын шатқалы, Алматы қаласындағы Көлсай көлі және де Бурабайдағы ұлттық парк. Өте әдемі жерлер, әрбір адам сонда барып көру керек деп ұсына аламын. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye.